Осы апта Қазақстанның сыртқы саясатындағы басты жаңалық Қасым-Жомарт Тоқаевтың Қытай Халық Республикасына сапары болды. Сондықтан Қазақ-Қытай қатынасы туралы көп айтылды. Мамандар бұл көрші елде өткен шараның негізгі үш аспектісін атап отыр. Әуелгісі әрине экономикалық қыры. Сапара шеңберінде құны 16 миллиард доллардан асатын 30 коммерциялық құжатқа қол қойылды. Осы келісілген соманың 10 миллиард теңгеге жуығы Қазмұнайгаз ұлттық компаниясына тиесілі. Соның бірі полиэтилен шығаратын зауыт. Біздің өндіріске қажет шикізатты жылдар бойы сырттан тасып отырмыз. Ал бұл тауар бағасына қалай әсер ететіні айтпаса да түсінікті. Тағы бір келісім Ақтаудағы бидум зауытының қуатын қытайлық Ситик кәсіпорны арттырады. Бұл шешім шырық жолды жамауға біздің биліктің бидум жетіспейді деген сылтауын сылып түсіретін секілді. Сапар барысында президент бастаған қазақстандық делегация бір белдеу бір жол форумына қатысты. Қасым-Жомарт Тоқаев Қытайдың бұл бастамасы 21-ші ғасырдың мегажобасы деп баға берді. Бұл идеяны Сеймырза алғаш Астанада айтқаны есімізде. Уақыт жүйрік содан бері 10 жыл сырғып өтті. Бұл күні Азия, Еуропа және Африканың 150-ден астам елін байланыстырған жобада Қазақстанның ұпайы түгел. Транзиттен де телегей табыстауға болады. Бірақ ол үшін әрине жол инфрақұрылымға жет. Си Цзиньпин Қытай халық, Қытай Қазақстанның егемендігі мен жер тұтастығын қолдайтынын баса айтты. Бұрын ол осы ұстанымын Астанада төрінде тұрыпта жеткізген еді. Әлемнің түкпір-түкпірінде мемлекет аралық қақтығыстар өршіп тұрған сәтте алпауыт көршіміздің бұлай мәлімдеуін сарапшылар жақсылыққа жорып отыр. Хош, Қытай сапарын қорған Қонысбайұлы тарқатады. Бұл президенттің шығыстағы көршімізге биылдыққа жасаған екінші сапары. Мамыр айында Сиань қаласында болған, бірақ бұл сапардың салмағы бөлек. Мемлекет басшысы екі миссиямен барды. Әуелгісі Қытаймен екі жақты байланысты нығайту. Екінші мақсат бір белдеу бір жол арқылы қатынасқа қарқын қосу. Алдымен төраға Симен болған кездесу хақында. Қытай Құдай қосқан көршіміз. Мощный импульс комплексному углублению связи придали итоги вашего. Сіздің былтыр қыркүйек айында Қазақстанға жасаған мемлекеттік сапарыңыз өзара байланыстардың барынша нығаюына тың серпін берді. Сапар аясында елдеріміз арасындағы ынтымақтастықтың жаңа 30 жылдығы басталды. Мемлекеттеріміз арасындағы сауда-саттық табысты дамып келеді. Бұған дәлел мына сандар. Бүгінде екі ел еншілес 52 жоба бар. Инвестицияның жалпы көлемі 21 миллиард доллар. 2024 жыл Қытайда Қазақстан туризмі жылы болып жарияланды. 10 қарашадан бастап қазақстандықтар бұл елге визасыз бара алады. Не керек, ресми Бейжің бізге ашық. Қытай Қазақстанды әрқашан қолдайтын. Си Мырза тағы шегеледі. Халықаралық жағдайдың қалай құбылатынына қарамастан, Қытай мен Қазақстан өздерінің бастапқы ұстанымдарынан айнымай, бір-біріне жәрдемдеседі. Қазақстан мен Қытай Транскаспий халықаралық көлік бағытын бірге кеңейтеді. Екі ел үкіметтері арасында тиісті келісім бекіді. Қазір бұл бағыт арқылы 100 мың контейнер өтсе, алдағы уақытта мұны 5 есе ұлғайтып, 500 мың контейнерге жеткізу көзделіп отыр. Тек теңіз емес, тауар тасымалы темір жол арқылы да ұлғаяды. Бүгінде Қазақстан мен Қытай арасында екі темір жол бағыты бар. Бұл Алтынкөл Қорғас және Достық Алашанкөл. Енді Аягөз қаласынан Шыңжаң Ұйғыр автономиялық ауданындағы Татшинге дейін үшінші темір жол салынады. Сарапшы бұл келісімді мемлекет басшысының сапарындағы негізгі миссия деп атады. Қазақстанға бәсекелес ретінде Қырғызстан, Өзбекстан, Қытай темір жол желісі қаралған болатын, бірақ бұл бәсекелесте Қазақстан жеңіп шықты. Енді Қытай Аягөз-Тачин темір жол жүйесін таңдап отыр. Себебі онда барлығы бар, Қазақстан жағы өзінің жұмысын істей алады. Сондықтан Қытай осы бағытты таңдады. Ол демек біздің екі облыс іске қосылады деген сөз. Қазіргі бар Алматы облысы, енді Абай облысы іске қосылады және Қазақстан жалғыз Еуропа шығатын темір жол арқылы Ресейді қоспағанда сол жол болып қала береді Қытай үшін. Тағы бір келісім авиацияны қамтиды. Қазір әуе жібек жолы деген бағдарлама қолға алынды. Еліміздің көлік министрлігі осы жобаға қосылуды көздеп отыр. Аталған ведомство Қытайдың авиация комитетімен тиісті келісім жасады. Жалпы былтыр Қазақстанның әуе кеңістігі арқылы 450 мың ұшақ өткен. Бұл 2021 жылмен салыстырғанда 90%-ға көп. Енді екі тарап әуе жібек жолын бірлесіп дамытса, ол кезде Қытайдан ұшып шыққан борттар біздің елге тоқтайды. Жүк әкетіп, жанармай құяды. Яғни елге пайда. Хош,
ресми сапар аясында жалпы құны 16,54 миллиард доллар болатын 30 коммерциялық құжатқа қол қойылды. Бұл инвестиция, сауда, өндіріс технологиясын беру және несе желісін ашуға қатысты келісім шарттар. Сарапшы былтыр Қытай басшысының елімізге келуі, Қазақ президентінің биылдың өзінде шығыстағы көршісі екі рет баруы бекер емес дейді. Біздің президентпен Қытай тарапының келіссөздер өте жеңіл оңтүстік тілдерде тікелей, ол Қытай жағына өте қатынайды. Және біздің Қытайдың ішкі қазіргі жағдайын түсінетімізде оларға қатынап отыр. Сондықтан олар мысалы басқа мемлекет немесе Қазақстан болса міндетті түрде Қазақстан таңдайды. Тақырыпты сабақтай түссек, Қасым Жомарт Тоқаев 1983-84 жылдар аралығында Бейжіңдегі лингвистика институтында тағылымдамадан өткен, сондықтан Қытай тіліне жүйрік. Сапар барысында осы білім ордасына арнайы барып, философ, ғалым Әбу Насыр әл-Фарабидің бюстін ашты. Әл-Фараби Қазақстан аумағында туып өсті, біліміз деп көптеген елге барды. Мен де кезінде осы оқу орнында тура 40 жыл бұрын білім алдым. Сондықтан бүгін Әбу Насыр әл-Фарабидің мүсінін ашу мен үшін зор мәртебе. Ұстаз бен шәкірт, бұл кезінде болашақ президентке дәріс берген профессор Лю Шицин. Ресми сапардың екінші күні президент бір белдеу бір жолдың үшінші форумына қатысты. Мерейтойлық саммитке Қытай тыңғылықты дайындалған. Бейжіңге 30 шақты халықаралық ұйымның жетекшілері мен 130 елдің ресми өкілі келді. Оның 20-дан астамы мемлекет басшылары. Жиында үшінші боп сөз алған Қасым Жомарт Тоқаев баяндамасын Қытай тілінде бастады. Мұндай дипломатиялық әдіс қытайлық журналистерді де елең еткізді. Сонымен бір белдеу бір жолдың неінде игілігін көрдік. Сыртқы істер министрлігінің өкілі 10 жылда еліміздің транзиттік әлеуеті артты дейді, сөйтіп сандарды келтірді. Мәселен, 2013 жылы Қазақ пен Қытайдың өзара тауар айналымы 17 миллиард доллар болса, бүгінде бұл көрсеткіш 31 миллиард долларға жеткен, ендігі меже 40 миллиард доллар. Бұл тек арадағы тауар айналымы, инвестиция тағы бар. Жалпы мына бір белдеу бір жол іске қосылғаннан кейін 10 жылдың ішінде біз Қытайдан 14 миллиард 500 миллион доллар тікелей инвестиция тарттық. Осы санды жалпы орташа алғанда 10 жылдың ішінде жылына Қазақстанға 1,5 миллиард доллардай тұрақты түрде инвестиция келуде. Қытай билігі 10 жылда бір белдеу бір жолға 936 миллиард доллар жұмсаған. Сол үшін арнайы банк пен Жібек жолы қорын құрды. Сарапшы ендігі 5 жылда бұл жобаның ауқымы әлі кеңейе түсетінін айтады. Бұл жоба арқылы инфрақұрылым салу, сауда, инвестиция, гуманитарлық ғылымдар арқылы байланыс жасау қазіргі кезде өзінің тиімділігін көрсетеді. Өйткені жылдар бойы қалыптасқан сауда жолдары өзгерді. Бұрынғы байланыс жоқ. Біздің биліктің ұстанымы Қытаймен өзара тиімді ынтымақтастық орнатып, өз елімді дамыт. Бір белдеу бір жол негізінен теңіз және құрлық жолынан тұрады. Қытай кейінгі кезде құрлыққа басымдық беріп жатыр. Өйткені төңіректегі саяси жағдайға байланысты шығыстағы көршімізге Еуропаға шығатын жаңа дәліз қажет. Қытайдан кәрі құрлыққа баратын жүктің 85%-ға жуығы біздің ел арқылы өтетінін ескерсек, транзиттен ақ телегей табыс табуға болады. Бүгінде Қытай мен Еуропа одағы арасындағы тауар айналымы 800 миллиард доллардан асады. Өте үлкен көрсеткіш. Біздің билік бұл тауар айналымынан елге мол пайда түсіруді көздеп отыр. Осы мақсатта құрық портының әлеуетін арттыруға басымдық беріледі. Одан соң алдағы 5 жылда бір белдеу бір жол аясында Қазақстан, Қытай мен жасыл технологиялар, транзит, логистика саласында үлкен жобаларды жүзеге асырмақ. Цифрлық Жібек жолы деген бағдарламаға қосылу жоспарда бар. Яғни шығыстағы көршімізден жаңа технологиялар әкелеміз. Белдеу жолдың бергені һәм берері осы. Қорған Қонысбайұлы, Марат Диханбаев, Айдос Серікболұлы, Дулат Ентебеков, Алмас Омарғалиев, президент телерадио кешенінің көмегімен жеті күн Қытай, Бейжің.